Батыс Қазақстан облысының прокуратурасының ұйымдастыруымен қауіпсіз жол акциясы өтті. Бұл шараның мақсаты жол көлік оқиғаларының алдын алу. Азаматтар арасында жол ережелерін сақтау мәдениетін қалыптастыру. Жыл басынан бері облыстағы жол көлік оқиғаларының саны алаңдатарлық деңгейге жетті. Статистикаға сәйкес, 2024 жылдың алғашқы 9 айында өңірде 850 жол көлік оқиғасы тіркелді. Апат салдарынан 1314 адам түрлі дене жарақаттарын алып, 76 адам бақилық болды. Олардың ішінде 12-сі кәмелетке толмағандар. Қазіргі таңда жол көлік оқиғаларының санының өсуіне бірден бір себебі азаматтардың жол көлік ережелерін сақтамауы, жылдамдықты арттыруы, маневр жасауы, ара қашықтық ережелерін сақтамауы болып табылады. Жол көлік оқиғаларының себептері әртүрлі. Полицияның мәліметі бойынша негізгі себептердің қатарында жылдамдықты асыру, жол ережелерін бұзу, жүргізушілердің мас күйінде көлік басқаруы және жаяу жүргіншілердің сақтық шараларына салғырт қарауы. Атап айтқанда, кәмелетке толмағандардың жол көлік оқиғаларына қатысуы қоғамда ерекше алаңдатушылық тудырып отыр. Балалардың қауіпсіздігі басты мәселелердің бірі. Осы орайда акцияны ұйымдастырушылар көлік жүргізушілеріне қозғалыс ережелерін сақтауға, жолда жауапкершілікті сезінуге және қауіпсіздік мәдениетін қалыптастыруға шақырды. Асығыстық, сондай қателестіктер болды. Енді болған енді жол патрульдік қызметтері ішіндегі енді уақытында не болмайды ғой, әр жерде әркім әр жерде әртүрлі қателіктер жасайды. Жыл сайын жол көлік оқиғаларының санының артуы қоғамдағы қауіпсіздік мәселесіне тереңірек назар аударуға шақыруда. Жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету әрбір азаматтың міндеті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.